Павлодарда әуежайы ғимаратты жалдау ақысын 15%-ға көтермек болған. Бұған қарсы болған әуе компаниялары бәсекелестікті қорғау және дамыту департаментіне шағымданды. Арыз негізінде тексеру жүргізген құзырлы орган бірқатар балықтың бетін ашты. Әуежай басшылығына жалдау ақысын не себепті көтергенін сұрап хат жазған. Алайда аэропорт басшылығы бұны да жауапсыз қалдырып, тексеруші органға үн қатпаған. Сол себепті мекемеге тергеуге қажетті ақпарат ұсынбаған үшін 664 000 тенге көлемінде айыппұл салынды. Тексеру барысында жалдау ақысын көтерудің негізгі себебі коммуналдық шығындар мен жалақының өсуіне байланысты болған. Сол себепті кәсіпкерлік кодекс негізінде тергеу жұмысы тоқталды, ал жалдау ақысын негізсіз көтеру дерегі дәлелденбеді.